Батыс Еуропа, Батыс Қытай транзиттік дәлізі арқылы Қызылорда облысына 4,5 миллиард теңге инвестиция тартылды. Осылайша жаңа автобан бойындағы заманауи үлгідегі сервистік кешендердің саны 19-ға жетті. Ал бұл кәсіпкерлік нысандарында шамамен 1000-ға жуық адам жұмыс істейді. Бүгінде осы күре жол арқылы Қызылорда облысы аумағынан тәулігіне 9000-ға жуық темір тұлпар өтуде. Ал автобан бойындағы әр орталықтың қызметін орта есеппен күніне 500-дей адам тұтынатыны деген сөз. Жалпы алдағы жылдары облыс аумағында тағы 20-дан астам сервистік кешен ашу жоспарланған. Трасса ашылды, техника көбейді. Енді күннен күне көбейіп келеатыр. Күніге 50-60 адам келеватыр, тамақтанып атыр қазір осы ашылғаннан бері. Бір ай болды ашылғанымызға. Осы 2017 жылдың 16 объекті деп 608 адам жұмыспен қамтылған болса, осы күні бізде көп адамдар осы сауда қызметтерімен осы нелерде қызмет етіп жатыр. 1000-ға жуық адам. Сосын келесі жылға біз мына осы кемпингтің жаңа инвесторлармен, иелерімен келісіп отырмыз. Сауда қатарларын ашсақ деген. Жазды күні сауда қатарын ашсақ, ол жерге қауын, қарбыз, жеміс-жидектер қойылса, ол жерге монша салынса, тағы да ол адамдардың саны көбейеді, ол жерге қызығушылар көп болады. Сондықтан ол әлдағы уақытта да әлі дамитын болады.